коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында бүгін Атбасар ауданының әкімі Қалжанов Аманбек Әмірханзаұлы ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы туралы баяндайды. Уважаемые участники брифинга, сегодня об экономическом и социальном развитии Атбасарского района вам расскажет Аким района Калжанов Аманбек Амирхамзинович. Олай болса, қадірмен де әкім ырза, сөз сіздің өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері және осы баспасөз конференциясына қатысушылар. Добрый день, уважаемые представители средств массовой информации и участники настоящей пресс-конференции. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында экономикалық өсуді қамтамасыз ету және азаматтардың өмір сүру деңгейін арттыру бойынша нақты міндеттемелер берген болатын. Соған байланысты 9 айда Атбасар ауданында істелген жұмыстарға тоқталып өтуге рұқсат етіңіздер. По итогам 9 месяцев текущего года Атбасарский район достиг положительных результатов социально-экономического развития. В сравнении с аналогичным периодом прошлого года характеризуется ростом объемов промышленной продукции на 6%, ростом инвестиций в основной капитал на 49%, объем розничного товарооборота на 16% и роста заработной платы на 20%. Нақты сектордағы көрсеткіштердің өсуі азаматтардың әл-ауқатын деңгейіне оң әсер етеді. Халықтың өмір сүру сапасының арттырудың негізгі критерийі жалақының тұрақты өсуі болып табылады. Аудан бойынша бұл көрсеткіш 262.843 теңгені құрады, немесе бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 20%-ға жоғары. Аудан экономикасының маңызды секторының бірі дәстүрлі түрде агроөнеркәсіп секторы болып табылады. Объем валовой продукции сельского хозяйства составил 39 миллиардов тенге. Ну, по сравнению с прошлым годом намного снизилось. Это причина, вы все знаете, неблагоприятные погодные условия этого года. Действительно, потерпели большие убытки сельхозтоваропроизводители не только от Басарского, но и в целом страны. Причина снижения – это было погодные условия, но тем не менее аграрии от Басарского района уборочную кампанию активно завершили. Собрано 343 тысячи тонн зерна. Средняя урожайность по району составила 8,7 центнера с гектара. Но, к сожалению, качество зерна, то, что говорил, из-за неблагоприятных погодных условий, 81% собранного зерна оказалось неклассным зерном. В связи с этим есть проблема по засыпке семян. На сегодняшний день при потребности 50 тысяч тонн зерна засыпано всего 30 тысяч тонн. Это говорит о том, что семенами обеспечен составляет только 60%. Ну, что касается инвестиций в основной капитал, негізгі капиталға салынған инвестициялардың көлемі 15 миллиард теңгені құрды. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 49%-ға жоғары. Кәсіпкерлік саласында жалпы сомасы 5 миллиард теңге жоспарлаған 14 инвестициялық жобаның 10-ы аяқталды. 4 жоба жыл соңына дейін іске қосылады. Барлығы 22 жұмыс орны ашылды. Өндірілген өнеркәсіп өнімінің көлемі 20 миллиард теңгені құрды, немесе бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 106.4%-ды құрады. Ағымдағы құрылыс жөніне келетін болсақ, 3.9 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда сол былтырғы жылдың көрсеткішінің деңгейінде болды. Одан басқа жеке инвестордың қаражаты есебінен жайлылық классындағы 5 қабатты інжу тұрғын үй кешені 106 пәтерлі құрылыстың үйі басталды. Тапсыру мерзімі 2024 жылдың 1-90 деп межеленіп отыр. Отбасы банк арқылы 45 пәтерлі үй толық бітіп, қазіргі таңда отбасы банкының комиссиясымен сол үйді бөлісу жағдайы жүріп жатыр. Су басу аймағында тұрғындарын көшу үшін Атбасар қаласында 200 пәтерлі үй салынып жатыр. Аяқталу мерзімі осы жылдың соңына дейін деп жоспарлап отырмыз. В рамках национального проекта «Сильные регионы» драйвером развития страны реализуются 5 проектов по строительству водопроводных сетей.
на общую сумму 4 миллиарда тенге. Из них в текущем году будут завершены 4 проекта и один проект, переходящий на 2024 год. В связи с увеличением населения в поселке Степной завершена реконструкция насосной станции и резервуаров чистой воды. Данный проект позволит значительно снизить нагрузку по водоснабжению, что в свою очередь закрывает потребность свыше 100 частного дома и 200 квартирных жилых домов. Кроме того, на следующий год разработана проектно-сметная документация водопроводных сетей сел Калиновка, Родионовка и станции Адыр. Әсіресе Есенгелді ауылының сумен қамтамасыз ету бойынша көп жылдық проблема шешілгенін атап өткім келеді. Жинақтаушы көлден ұзындығы 1,5 км РЧВ су құбыры желілерін тарта отырып, суды тазарту блок модулы орнатылды. Облыс резервінен 100 миллион теңге бөлініп, осы жұмыстар аяқталып, қазіргі таңда Есенгелді ауылы толық сумен қамтамасыз етіліп отыр. В области теплоснабжения в рамках подготовки к отопительному сезону проведен капитальный ремонт тепловых сетей протяженностью 3,4 километра, а также котельных. Установлено 27 новых котлов. Данные меры позволят снизить износ тепловых сетей с 78 до 70%. Кроме того, ұзындығы 508 қаласына су құбыры желілерін күрделі жөндеуден аяқтау толығымен бітті. Су құбыры желілерінің тозуы 74%-дан 70%-ға дейін төмендеді. Сол сияқты үлкен жобалық сметалық құжаттамалар әзірленді. Бұл Атбасар қаласындағы орталық қазанды қайта қалпына келтіру. Бұл проекттің құны 8,4 миллиард теңге. Сол сияқты жылу желілерінің құрылысының бірінші кезеңі қайта қалпына келтіру 8,7 миллиард теңге жоспарланып отыр. Бұл проекттер келесі жылы қаражат республика көлемінен берілетін болса жұмыс басталады. Жол мәселесіне келетін болса, Атбасар Ақан Құрманов көшесінің жұмыс жобасы іске қосылып жатыр. Биылғы жылы подрядчик үш ай бойы мына сметалық құжаттардың қайта есептеуге байланысты, мына битум мен асфальттың құнының өсуіне байланысты кешеуілдеп қалды, бірақ дегенмен де қосымша 508 миллион теңге республикалық бюджеттен қаражат керектігіне байланысты бұл проекті толық аяқтау 2024 жылға қалып отыр. Сол сияқты ауылды елді мекендерде де кешенді жол желісінің орташа жөндеуден жүргізілді. Бұл Атбасар қаласында 3 км 4 көшенің жүргізілді. Сол сияқты ауылды елді мекендерде Сергеевка, Борисовка ауылдарында орташа Есенгелді ауылында орташа жалпы ұзындығы 8,2 км төсеміне орташа жөндеу жұмыстары аяқталды. Жайлы тұру және халықты қауіпсіздігін қамтамасыз ету жарықпен қамтамасыз ету сомасына 133 миллион теңгенің ұзындығы 11 км көше жарығын салу бойынша жоспарлар іске асырылды. Бұл Атбасар қаласының 3 көшесі және Сочинский, Шуйский ауылдарында іске қосылды. Осы жұмыстарды келесі жылда жалғастырамыз. В сфере образования проведены капитальные ремонты 2 школ и 5 текущих ремонтов. В связи с увеличением численности детей в новом строящемся микрорайоне разрабатывается проектно-сметная документация на строительство школы на 600 мест в городе Атбасар. Разработаны проектно-сметная документация на капитальный ремонт школы номер 3, номер 7 и физкультурно-оздоровительного комплекса «Алиев» и средней школы имени селе Есенгелді. Мемлекет басшысының жолдауында медициналық қызметтердің сапасы мен қолжетімдігін қамтамасыз етуге ерекше көңіл бөлінеді. Сол жағынан бізде Сочинский ауылында ФАП құрылысы осы июль айында басталып, қазіргі таңда толығымен аяқталды. Келесі аптада уже жаңағы іске қосылады. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша іске асыру мерзімі 22-24 жылдар аралығында Новосельский ауылында ФАП құрылысы жүргізілуде.
әлі толығымен аяқталған жоқ. Сол сияқты денсаулық сақтау саласында 4 күрделі жөндеу жүргізілді, оның 2-і аяқталды. Қосымша аурухананың бас корпусын күрделі жөндеуге жобалау сметалары толығымен әзірленіп бітті. 24-ші жылы осы құжаттаманы іске қосамыз.